Шыңғырлау ауданында көктемгі су тасқынының алдын алу жұмыстары қарқынды. Көшелердегі қар шығарылып, арықтар тазалануда. Биыл ауданды су басу қаупы бар, сондықтан алдын алу жұмыстары ертерек басталды. Ауыл ішілік қана емес, сыртқы қатынас жолдарындағы көпірлердің де асты қардан тазартылып, шаралардағы теректер есілді. 5000-нан аса құм толтырылған қапшық дайындалуда. Сенбілік ұйымдастырылып, мекеме қызметкерлері жаяу жүргіншілер жолын тазартып, тұз себу жұмыстарын жүргізді. Жолдар бойынша су құбырлары, жаңағы көпірлердің астындағы көпірлер астына қарлардан тазалау жүргізілуде қазіргі уақытта. Аулаларыңызда су баспас үшін тұрғын үйлерге жаңағы өзіңіздің шаруашылық ғимараттарына су кірмес үшін аулаңыз қар тазалап жатқан жерлерде техникаларды пайдалана тұра аулаңызда қарды шығаруды өтініп сұраймыз. Алдағы уақытта жұмыстар осы жалғасады.